Қайырлы күн, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін біз осындай өте дәмді, оригинал рецептпен ванильді капкейкелер дайындайтын боламыз. Алдымен ыдысымызға сары майымызды, 2 жұмыртқа, қант және ванильді қантымызды салып, массамыз бір қалыпта ұлғайғанша жақсылап орташа жылдамдықта араластырып шығамыз. Қантымыз толықтай еріп, массамыздың өзі ұлғайғанша жақсылап араластыратын боламыз. Керекті қоспалардың мөлшерін описание бөліміне жазып қалдырып кететін боламын. Мендегі қосылған май 82%-дық закрома деген май болды. Сіздерде сондай 82%-дық май қоссаңыздар болады. Міне осылай массамыз ұлғаяды. Енді ұнымыздың үстіне 1 шай қасық разрахителімізді салып, ұнмен бірге араластырып аламыз. Сосын оны жаңағы массамыздың үстіне барлығын салып, бұны да жақсылап бір қалыпты жылдамдықта қозғап араластырып шығамыз. Міне біздің массамыз осындай қоймалжың болады. Енді оның үстіне бөлме температурасындағы 50 грамм піскен сүтімізді құйып, тағы да жақсылап біркелкі етіп араластырамыз. Сонда бізде қоймалжың созылмалы масса пайда болады. Міне біздің капкейкелеріміздің қамыры дайын болды. Өте қоймалжың, созылмалы болып шығады. Енді оны арнайы осындай мешогымызға саламыз. Арнайы кондитерлік дүкендерде сатылады, бағасы да қымбат емес. Осылай барлығын жаңағы мешогымыздың ішіне салып аламыз. Енді осы кезде пешімізді қыздырып қоямыз. Менде осындай капкейкелер пісіретін ыдыс болды. Бұл кондитерлік дүкендерде сатылады. 12-15 теңгеден штугы. Жұқасы, қалыңдары да болады. Мен енді осындай түспен, сырты осындай түспен алдым. Осылай жаңағы қамырымыздың барлығын үстіне құйып шығамыз. Құйған кезде қатты толтырмаймыз. Себебі бұл піскен кезде өзі бетіне дейін көпсіп пісіп шығады. Сол үшін осылай жартылай құямыз. Міне қызып тұрған пешімізде 180 градуста 15-20 минутта пісіріп аламыз. Енді әркімнің пеші әрқалай болғандықтан әр уақытта піседі. Өздеріңіздің пештеріңізге қарайсыздар. Енді осы аралықта біздің капкейкелеріміз пісіп жатқан кезде оның бетіне кремін дайындайтын боламыз. Менде осындай творожный сыр болды және оның үстіне сахарный пудрамызды салып, біркелкі болғанша жақсылап осылай араластырамыз. Араластыратын ыдысымыз, мына қозғайтын ыдысымыздың барлығы құрғақ болуы керек. Енді оның үстіне тоңазытқыштан шыққан мұздай 33%-дық сливкиімізді үстінен құйып, бұны да жақсылап біркелкі жылдамдықта араластырып шығамыз. Көп қозғап жібермейміз. 10-15 минут араластырамыз. Сол кезде бұл өзінің массасын ұстап тұруы керек.
Міне осылай аударған кезде түсіп кетпейтіндей массаны ұстау керек. Енді осының үстіне кәдімгі пищевой красителімізді саламыз. Әртүрлі түспен болады. Мен енді осындай қызыл түсін алдым. Осылай үстіне тамызып, жақсылап араластырып шығамыз. Енді егер қатты қызыл қылып, түсін қанық қылам десеңіздер, егер онда көбірек қосасыздар. Мен енді көбірек қосқан жоқпын. Жаңағы капкейкидің ыдысының сыртындағы түсіне байланысты осындай ашық қызыл қылып жасадым. Міне осылай аударған кезде ол өзінің формасын ұстап, ағып кетпейтіндей болуы керек. Енді оны арнайы осындай мешогымыздың ішіне осындай насадкамызды саламыз. Бұл насадкаларында түрлері кондитерлік дүкендерде сатылады. Менде осындай насадка болды. Енді оны жаңағы үстіне, осы мешогымыздың үстіне жаңағы араластырған кремімізді барлығын толықтай ішіне саламыз. Міне біз кремді жасап болғанша біздің капкейкелеріміз осылай пісіп шықты. Оның піспегенін осылай зубочистканың көмегімен тесіп тексеріп көрсеңіздер болады. Егер зубочисткамыз құрғақ болып шықса, онда піскен болады. Міне енді жаңағы жасаған кремімізді осылай айландырып барлығын құйып шығамыз. Міне біздің ванильді капкейкілеріміз де дайын болды. Дәмі өте керемет болып шығады. Сіздерге де кеңес беремін. Үйде өздеріңіз балдарыңыздың туған күндерінде жасап берсеңіздер болады. Бізге ас болсын. Менің каналыма тіркелмеген болсаңыз, міндетті түрде каналға тіркеле кетіңіздер. Және осы капкейкілерді жасап көріңіздер. Егер жасаған болсаңыздар, комментарий бөліміне өздеріңіздің пікірлеріңізбен бөлісе кетіңіздер. Сау болыңыздар.